қайырлы күн. Біз Шарм-эль-Шейхтағы Пик Альбатрос Гольф деген 5 жұлдыздық қонақ үйге келдік. Бүгін мен сіздерге отзыв, яғни обзор түсіретін боламын. Бұл біздің Түркиядан кейінгі екінші саяхатымыздың бірі. Екінші саяхатты біз Шарм-эль-Шейхтан бастаған болатынбыз. Қазір мен сіздерге бірінші бөлімін, жалпы отельдің территориясын, бөлмені көрсететін боламын. Одан кейінгі екінші бөлімде сіздерге отельдің ішіндегі тамақ беру, ресторандарды және ас мәзірін көрсететін боламын сіздерге. Жалпы отельдің территориясы өте үлкен екен. Бізге ұнап жатыр. Біз таңдаған отель Шарм-эль-Шейхтағы Шаркс-Бей ауданындағы аэропорттан 5 километр қашықтықта орналасқан Пик Альбатрос Гольф Бич, яғни бұрынғы Риксіз 5 жұлдызды қонақ үйі. Шарм-эль-Шейхта қазір ауа райы қатты ыстық болғандықтан мен әдейі осы Шаркс-Бей, яғни желді кішкене салқындау ауданынан отельді таңдаған болатынмын. Жалпы қонақ үй 2 қабаттан тұрады, аумағы 220 мың шаршы метр. Қонақ үйде 2 лифт бар және қонақ үйдің сыртында 1 қабаттық 7 бунгало және 2 қабаттық виллалар бар. Жалпы қонақ үй 415 номерден тұрады. Қонақ үйде 7 алякарт ресторандармен, шведский стол және бірнеше бассейндермен 150 метр қашықтықта орналасқан коралл рифтерімен жеке пляжы бар. Осылай автобуспен алып келеді адамдарды. Отельдің территориясы өте үлкен екен. Қазір біздің номерге барамыз, бізге берілген номерге. Мына номерлар. Пик Альбатрос Хотелс деп тұр. Резорт. Отельдегі номерлар. Қазір мына жерде бөлек виллалар бар. Міне. Бұлардың барлығы бөлек-бөлек. Сыртынан осылай вилланы алуға болады. Біз кішкене ақша қостық. Сосын бізге осылай вилла берді. Мына бассейннің қасында өте үлкен. Осылай. Міне бөлек виллалар. Демалып жатыр. Күнге қыздырынып. Мына жер бар. Қалаған сусындарыңызды ала бересіздер. Алкоголь, без алкоголь деген сияқты. Ливандық ресторан. Ливандық тамақтар береді бұл жерде. Немесе бургер, басқа да нәрселер алуға болады бұл жерден. Осы қазір ала бересіздер кез келген уақытта. Кез келген бассейндер. Жуынатын душ.
жерде 110 сантиметр деп барлығы жазылып тұр. Джакузи. Мінекей. Мына виллалар. Біздің номер осы жақта. Мынадай витпен әдемі болып отырады. Мына 31-15, ал біздікі 31-14. Номер. Осындай витпен, ана жақ бассейн. Ана жағы бассейн. Осындай кіресін. Осындай номер. Осындай номер. Терезесі. Ашық. Чемодандар. Мына жерде телевизор, телевизордың пульті, холодильниктен сулар. Чемодан қоятын, шкаф киім ілетін. Сейф бар екен. Айна бар екен, ұзын айна. Ұзын айна. Ашық. Уборный. Унитаз. Ванна. Отель Шамани. Кондиционер қосылып тұр. Есіктің алдында осындай вид. Жүр былай. Мына жерде кальян бар. Бұл отельдің екінші беті, екінші жағы арғы бетінде осындай тамақ ішетін террасы бар. Және бұл жерде мына террасаның ішінде осы жерде осындай сахна тұрады. Бұл жерде кешке концерттер болады. Мына жерде күнде шашлык жасалынады. Яғни бұл жерде күніне әртүрлі бір күн сиыр етінен, бір күн тауық етінен, бір күн люля кебаб сияқты шашлыктар пісіріліп отырады. Осы жерден шығып, қазір пляжға барамыз. Мына бассейн. Мына жақтың бәрі бассейн. Мына бассейндің жанында тағы да осындай перекус бар. Салаттар. Жақта балық. Овощи, пицца бар екен. Мына жақта рыба дейді, балық. Фри.
су ішетіндер. Отельдің территориясында осындай волейбол ойнауға арналған алаң бар. Бұл жерде туристер келген кезде іштері пыспасын деп және балалар ойнайтын алаң, волейбол ойнайтын және қыз келіншектерге арналған осындай йога, бірнеше би сияқты жаттығулар жасайтын күнделікті шоу программалар болып отырады. Былай жүреміз. Мына жақта енді былай жүреміз пляжға қарай. Мына жерде кешке отыруға болады. Полотенце алып алайық. Мына жақтан көк, шөп, барлығы жап-жасыл екен. Өте үлкен екен отельдің айналасы. Ана теңіз көрініп тұр. Жоқ, қалай екен саған, ұнады ма? Ұнап жатыр ма? Мына жақта ана отырған, мына отырған морепродукты беретін ресторан. Бұл да бір ресторан. Біз енді осылай теңізге бара жатырмыз. Теңізге осылай барамыз. Осылай. Үстінен өтеміз осылай. Үстінен. Ана теңіз көрініп тұр. Ана ресторан, ана отель. Мынандай коттедждер де бар. Бұл артта бөлек. Бұл коттедждерді 10 шақты адам келсе, осындай коттедждерді алып береді екен. Осылай түсеміз. Теңізге келдік. Пляждың жанында осындай мини-бар бар. Пляждың жанында да кез келген напиток түрі, газировка, коктейль, алкоголь, без алкоголь барлығын қалағаныңызша алып жей бересіз. Балмұздақтың түрі бар. Балмұздақты да өзіңіз қалағаныңызша алып жей бересіз. Қарныңыз ашса, суға түсіп келгеннен кейін бургер сияқты, салаттар, фри осы жерден алып жей берсеңіздер болады. Қалағаныңызша салып алып жей бересіз. Менің видео түсіріп жүргенімді шетелдік туристер қарап, қызықтап, қолдарын бұлғап қойып жатыр. Бұл жерде әртүрлі елден келген туристер өте көп. Көбіне итальян, орыстар көп, және арабтар да бар, және түріктерде осы Египетке келіп демалатындарды көрдік. Осындай баспалдақтардан түсіп, теңізге қарай түсуге болады. Бұл жердің рифі өте әдемі екен. Мен негізі осы Египетке біз Қызыл теңіз үшін келген болатынбыз, және мүлдем өкінбейміз, бізге барлығы ұнады. Қызыл теңіздің рифін енді айта алмаймын. Барып өз көздеріңізбен көргенге ештеңе жетпейді. Және мен сіздерге бұл жерде тек қана отельдің сыртындағы территорияны, аумағын көрсеткен болатынмын. Келесі видеода мен сіздерге отельдің ішін және ресторандарын, қандай тамақтармен тамақтандыратынын, ас мәзірін барлығын көрсететін боламын. Келесі видеомды көру үшін маған жазылып, лайк басып, комментарий жазып, яғни өз пікірлеріңізді білдіріп, қолдау білдіріп қойсаңыздар, келесі видеоны көре аласыздар. Келесі видеода мен сіздерге алякарт ресторандарымен ас мәзірмен бөлісетін боламын. Бізге мына Қызыл теңіздің сұлулығы қатты ұнады. Түркиядағы Қара теңізге қарағанда біздің осы жолғы саяхатымыз Египеттегі мына Қызыл теңіз көбірек ұнады. Жалпы Египетке тағы келеміз деген ниетпен қайттық.